Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Ақтөбе облысының әкімін қабылдады. Бердібек Сапарбаев өңірдің аяқ алысына тоқталып, былтырғы жылдың қорытындыларын баяндады. Өнеркәсіптік өңірі саналатын облыстың әлеуеті зор. Дегенмен еліміздің ішкі жалпы өніміне қосатын экономикалық үлесі жылдан жылға азайып келе жатқанын айтты елбасы. Бұл орайда шағын және орта бизнесті дамытып, оның өңір экономикасындағы үлесін 50%-ға дейін жеткізудің маңыздылығына назар аударды. Нұрсұлтан Назарбаев облыстың әлеуметтік саладағы жұмысының басымдығы бар бағыттарын берді. Сапасы сын көтермейтін автокөлік жолдарын ретке келтіріп, тұрғындарды алаңдатқан түйткілдерге баса көңіл бөлу керектігін айтты. Ақтөбе облысы көрінген өндірісті өлкенің біреу. Халқын көбейте бізді жұмыс істеп жатырмыз. Бірақ облыстың Қазақстанның жалпы экономикасына қосатын бөлігі азайып келе жатыр жылдан жылға. Оған неге байланысты екенін не істеуіміз керек, соны қарау керек. Жалпы егерде Қазақстанның экономикасы тез өсіп тұратыр, сендер өспей жатырсың десең, ол бір басқа. Өңірде қандай өңдейтін өндірістердің дамуы бар? Әне бұны айттық қой кезесінде. 115% болды. Иә. Барлық көрсеткіштеріміздің былтырғыдан жоғары. Шағын орта бизнесті 50%-ке дейін облыстарға да жатады. Иә. Облыста да солай болу керек. Сондықтан қалай болып жатыр? Қазір бізде 30% былтырғыменен салыстырғанда өсім бар. Бала бақшаларды салуда өсіп келе жатыр, жақсы. Бірақ 36 мың бала облыста тұр кезекте. Апатты мектептер бар әлі. Үш ауысымды мектеп бар. Соларды жолға қою керек. Келесі жылы бәрін бітіреміз. Облыстың ішіндегі автожолдардың сапасы да онша емес. Соларда нағыз керекті нәрселер ғой елге. Осы мәселелерге көңіл бөл. Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, облыстың әлеуметтік экономикалық дамуының негізгі көрсеткіштері өскен. Мемлекеттік бағдарламаларда дер кезінде жүзеге асырылудың нәтижесінде былтыр 16 мың жұмыс орны ашылды. Дағдарысқа қарамастан, біз жұмыссыздардың санын өсуге жол берген жоқпыз. Еңбекақыдан, жәрдемақыдан, зейнетақыдан ешқандай қарыз жоқ. Мемлекет басшысының берген тапсырмалары, мемлекеттік бағдарламалар дер кезінде орындалып жатыр, берілген қаржы толығыменен игерілді.